Әлемдік тарихта өзінің орнын ойып тұрып қалдырған мистер Бинді танитын шығарсыз. Өзінің талантымен көптің көңілінен шыққан бұл тұлғаның комедияға қосқан үлесі орасан зор. Мистер Бин есімімен танылған бұл актердің шын есімі Роуэн Аткинсон екен. Ендеше бүгін комедияның атасы түскен агент Джонни Инглиш перезагрузка атты фильміне шолу жасайтын боламыз. Лайк басып арнаға тіркеліп қойыңыздар, ал біз жалғастырамыз. 5 жыл бұрын Джонни Инглиш ми жетінің ең жақсы агенті болған. Бірақ маңызды тапсырмасын орындай алмай, бұл масқараны бастан өткеру үшін Тибет монастырына барды. Онда ол өте қиын дайындықтан өтті. Көптеген ауыр жаттығуларды орындап, керемет жетістіктерге жетті. Ол ми 7 қызметіне қайта оралуға дайын. Инглиш Британияға ұшып келіп, Пегас лақап атты Памела Торнтон есімді өзінің жаңа бастығымен танысады. Олардың алғашқы кездесулері онша сәтті өтпейді. Инглиш байқаусызда Памеланың мысығын терезеден лақтырып жібереді. Қуанышқа орай ода бәрі жақсы. Инглиш компанияның психологы Кейт Самнермен танысады, бірақ оған да жақсы әсер қалдырмайды. Пегастың айтуынша, олар Қытай премьер-министріне жасалған қастандық туралы ақпарат алған, барлық мән-жайды анықтау керек. Инглиш Саймон Эмброуз есімді өзінің әріптесімен, әрі жақсы досымен кездеседі. Оған данышпан зерттеуші Патч Квартермен жасаған көптеген заманауи техникалар мен жабдықтар ұсынылады. Инглишке толық оқ дәрілері бар брондалған Rolls-Royce көлігі көрсетіледі. Бұл көлік оның дауыстық пәрмендерін орындайды. Біздің кейіпкеріміздің көмекшісі болады. Бұл кіші агент Такер. Сол түні Инглиш Такермен бірге Гонконгқа ұшып барып, ең танымал казиноға қарай бет алады. Ол ойын фишкаларын сатып алып, өзінің ақпарат берушісін табуға тырысады. Бұл көзілдіріктегі Қытай болуы керек. Бірақ олар мұнда өте көп. Инглиш оған кімнің қажет екенін анықтап жатқанда, оның ақпарат берушісінің көзін жояды. Кейіпкеріміз оның қолынан мекен-жай жазылған фишканы көреді. Ол сонда қарай беттейді және Срудың бұрынғы агенті Фишер жасырынып отырған қонақ үйді тауып алады. Ер адам Қытай премьер-министріне жасалатын қастандықты әлемдегі ең үздік киллерлерді қамтитын Вартекс тобы дайындап жатқанын хабарлайды. Сөйтсе Вартексте 3 кілтпен ашылатын құпия қару бар екен. Олардың бірі оның мойнында ілініп тұр. Осы сәтте еден жуушының кейпіне енген егде жастағы кісі өлтіруші әйел Фишердің көзін құртады. Инглиш қылмыскерді қуып жетпек болады. Ал оның сыбайласы бұл уақытта Фишердің кілтін алып кетеді. Инглиш пен Такер ұрлықшының соңынан қудалайды және оны қонақ үйдің шатырынан табады. Бұл тонаушы ниндзя секілдепті және шатырдан шатырға секіруде. Инглиш қуғынды ерлікпен қууын жалғастырады, бірақ тонаушының берілуге ниеті жоқ. Ол шатырдан түсіп, моторлы қайықты ұрлап кетеді. Инглиш қарақшыны үлкен яхтамен қудалайды және оның қайығына арнайы жарылғыш жебені жібереді. Тонаушы суға құлайды. Инглиш оны жақын маңайдағы баржадан тауып, онымен жекпе-жекке түседі. Көп ұзамай қарақшыға оның сыбайластары қосылады. Бірден 4 қарсыласқа қарсы төбелесуге тура келеді. Бірақ Инглиш мұны тамаша орындауда. Жауыздар жеңіліс тапты және кілт енді қайта біздің кейіпкеріміздің қолында. Олар барлығын Памелаға баяндап беру үшін Такермен бірге Лондонға оралады. Инглиш Мозамбиктегі сәтсіз тапсырмаларының кейбір мәліметтерін есіне алады. Бортқа қылмыскер еніп, стюардессалардың бірін кепілге алады. Оның киімін пайдалана отырып, ол Инглиштің кілтін ұрлайды. Біздің кейіпкеріміз ми жетінің жиналысына келіп, барша жиналған ақпараттарды басшылыққа тапсырады. Оның Памелаға табылған кілтті көрсеткісі келеді, бірақ оның шабаданы бос. Вартекс агенттері Инглиштің көзін құрту үшін Лондонға келеді. Біздің кейіпкер шаңсорушы бар еден тазалаушыны байқап, оны Гонконгтағы киллер деп санайды да оған тап береді. Мәселенің бәрі бұл Памеланың анасы болатын. Инглиш кәрі кемпірден кешірім сұрайды, бірақ оның орнында енді әлгі нағыз кісі өлтіруші. Инглиш қылмыскердің соңынан қудалайды, бірақ тағы да қателік жасап, Памеланың анасына атылады. Бұл апат. Кейт Самнер Инглишке өзінің көмегін ұсынады. Ол біздің кейіпкерімізге сенеді және 5 жыл бұрын Мозамбикте болған оқиғаны есіне түсіру үшін гипнозды пайдаланғысы келеді. Инглиш өткен шаққа оралады. Сол күні Мозамбикте Шамбал жаңа президент болды. Бәрі керемет жүріп жатты және біздің кейіпкер сымбатты әйелмен көңіл көтерді. Осы сәтте жаңа президентке әлдекім оқ жіберді. Хаос басталды. Бірақ бұған дейін не болды екен? Инглиш Вартекстің тағы да бір агентін көргенін есіне алады. Бұл КГБ-ның бұрынғы мүшесі және Фишердің Артем Карленко есімді көмекшісі. Инглиш пен Такер бірден өздерінің керемет Rolls-Royce көлігімен айлакер агентті іздеуге шығады. Бұл ер адам өте бай, жеке гольф клубы бар және өзін Сергей Пудовкин есімді миллионермін деп таныстырады.
Олар Лондонның алыс емес жердегі гольф алаңында жолығады және бір партия тастауды ұйғарады. Біз Инглиштің онша тәжірибелі ойыншы емес екенін көреміз. Гольфқа арналған алаңда әлгі Гонконгтағы киллер әйел пайда болады. Енді оның қолында шаң сорғыш емес, шөп шабатын құрылғы. Оны қару ретінде пайдалана отырып, ол Карленконы ауыр жарақаттайды. Инглиш пен Такер Карленконы шұғыл түрде соның тікұшағымен ауруханаға тасиды. Ессіз киллер әйел оларды қағып салуға тырысып жатыр, бірақ оның мұнысынан түк шықпайды. Навигация жүйесі істен шығып, жолды жедел жәрдем көлігінің үстінде жалғастыруға тура келеді. Инглиш Карленконың қалтасынан екінші кілтті табады. Қарақшы үшінші кілтті Ми-7-дегі сатқыннан іздеу керектігін айтып үлгереді, көз жұмады. Инглиш дереу Ми-7-нің штаб пәтеріне келеді. Ол Ұлыбритания премьер-министрімен бірге жиналысқа қатысып, барлық ақпаратты басшылыққа жеткізеді. Кешкі ас барысында Инглиш пен Эмброуз жылы әңгімелесіп отыр, және біздің кейіпкер жолдасына өзінің кілтін көрсетеді. Ол сатқынның есімін қатты естігісі келіп тұрғанын айтады. Такер оны әжетханаға шақырады. Кіші агент біздің кейіпкерге Эмброуздан күдіктенетінін мәлімдейді. Әжетханадан Эмброуздың өзі пайда болады, және Такер оған қаруын көздейді. Сөйтсе ол Карленконың телефонын бұзыпты, және Эмброуз екеуі Мозамбикте президентке қастандық жасау әрекеті кезінде бірге болғанын біліпті. Ер адам аса құпия қызметтің супер құпия бөлімінде жұмыс істейтінін айтады, және сатқын бұл Кватермейн екенін анық біледі. Инглиш Эмброузға сеніп, Такерді қуып жібереді. Оның үстіне ол өзінің кілтін жолдасына өз еркімен береді. Енді сатқында барлық 3 кілтте бар, бірақ бұл да әлі соңы емес. Эмброуз Памелаға қоңырау шалып, Картекстің 3-ші мүшесі Джонни Инглиш екенін мәлімдейді. Біздің кейіпкер шіркеуге беттейді, және ол жерден Кватермейнді табады. Ер адамдар олардың қайсылары сатқын екенін анықтауға тырысып дауласып жатыр. Шіркеуге Инглишті қолға түсіру үшін Ми-7-нің агенттері басып кіреді. Біздің кейіпкер қашып кету үшін Кватермейннің мүгедектер арбасын пайдаланады. Қуанышқа орай зерттеуші оны нағыз жарыс көлігіне айналдырған. Инглиш тіпті дулығасын киіп, белбеуді байлап үлгереді. Ер адам қуудан қашып, Кейт Самнердің пәтеріне жасырынады. Бұл арада Эмброуз Қытай премьер-министріне қастандық жасау үшін қажет нәрсенің бәрін дайындап жатыр. 3-тік кілт арнайы капсуласы бар сейфті ашады. Көп ұзамай біз мұның не екенін анықтаймыз. Инглиш өзіне келіп, Кейт оның жарақаттарын таңып тастағанын көреді. Олар Мозамбиктегі сәтсіз миссияның кадрларын қайта көріп, қылмыскердің оқ атылғаннан кейін бірден мерт болғанын байқайды. Оның үстіне қастандық жасалмас бұрын ол өз денесін басқара алмағандай өзін өте нашар ұстады. Шамасы оған ақыл ойды басқаруға арналған арнайы дәріні қолданған сияқты. Инглиш пен Кейт бірге тамақтанып отыр, және олардың арасында романтикалық сезім пайда болады. Кейтке қонаққа Эмброуз келеді. Әйел Инглишті жатын бөлмеге жасырады, және Ми-7 агентімен бірге кетіп қалады. Біздің кейіпкеріміз ақыры Мозамбикте Эмброузды да көргенін есіне алады. Міне нағыз сатқын. Инглиш шаңсорғыштың шуын естиді. О жоқ, бұл әлгі Гонконгтағы киллер әйел. Ер адам ессіз кемпірден құтқарылу үшін қоқыс құбырына сүңгуге мәжбүр болады. Үсті басы албастыдай болған Инглиш Такерге жүгіреді, және өзінің аңқаулығы үшін кешірім сұрайды. Ол жігіттен қытайлық премьерді құтқаруға көмектесуін өтінеді. Олар бірге Инглиштің Роллс-Ройсын ұрлап, Швейцарияға асығады. Дәл сонда Ле-Бастионның алынбайтын бекінісінде премьер-министрдің келіссөздері өтетін болады. Біздің кейіпкерлеріміз қорғалған аумаққа енеді. Алайда Инглиш байқаусызда өзінің апаттық шамшырағын қосып жібереді. Күзетшілер бекіністе шақырылмаған қонақтардың пайда болғанын түсінеді. Инглиш Такерден оны ұртталдырып, мәйіттерге арналған қапшыққа салуын өтінеді, оларды ішке алып кірулер үшін. Қылмыскерлер құпия капсуланың ішіндегісін біреудің сусынына құйып жатыр. Ол Пегасқа арналған. Қолайлы сәтте Инглиш Такермен бірге күзетшілерді талдырып тастайды. Біздің қапшықтағы кейіпкеріміз Пегас отырған бөлмеге секіреді. Ол бастыққа қауіп төніп тұрғанын ескертеді, бірақ ол оған сенбейді. Бөлмеге өзінің көмекшісімен бірге Эмброуз басып кіреді. Инглиш өзінің тапаншасын алып, Пегасқа арналған сусынды ішеді. Ер адамда бірден ұстама басталады. Ол өзін мүлде басқара алмай жатыр. Көп ұзамай біздің кейіпкер қатып қалады, және Эмброуздың бүкіл бұйрықтарына бағынады. Сатқынның бұйрығы бойынша ол Пегасты естен тандырып, оның аудармашы рөлін алады. Киллерлердің бірі Такерді бір жайлы еткелі жатыр. Бірақ жігіт оның қолындағы тапаншаны бананға айырбастап, оның қаруын алып қояды. Эмброуз Инглишке ерін далабының атын жамылған тапанша мен Қытай премьер-министрінің көзін жоюды бұйырады. Ол бірден ернін бояй бастайды, ал сосын помаданы тапаншаға айналдырып, өзінің қаруын Қытай премьеріне бағыттайды.
Өзінің монастырдағы сабақтарын есіне ала отырып, біздің кейіпкер психотроптық препаратқа қарсы тұруға тырысуда. Такер Эмброуз бен Инглиштің байланыс арнасын көңілді, қызу әнмен үзеді. Біздің кейіпкер бірден билей жөнеледі. Эфирден Эмброуздың дауысы естіледі. Ол Инглишке премьерді бір жайлы етуді бұйырады. Барлығы мұны естиді, және мұнда кімнің нағыз сатқын екенін түсінеді. Инглиш қауіпті дәріге әзер дегенде қарсы тұрып, ол премьерге емес, қашып кетуге тырысып жатқан Эмброузға атады. Бұдан кейін ол құлайды да есін жоғалтады. Дәрігерлер ешқалай көмектесе алмайды. Инглиш өмір белгілерін көрсетер емес. Самнер пайда болып, ер адамды құмарлықпен сүйіп тірілтіп алады. Ол бірден аяғына тұрып парашютті, содан кейін квадроциклді пайдалана отырып Эмброузды қудалай жөнеледі. Сатқын екеуі аспалы жолда айқасуда. Инглиш өзінің жауын жеңеді, бірақ кабинадан құлап кетеді. Эмброуз оған атады, бірақ біздің кейіпкер оқ өткізбейтін қалқан ретінде өзінің қолшатырын пайдаланады. Сөйтсе, бұл қалқан емес, зымыран орнатқыш екен. Инглиш зымыранды босатып, Эмброуздың кабинасын күл-талқан етеді. Вартекс жеңіліске ұшырады. Патшайым Инглишке оның сері лауазымын қайтарады. Рәсім кезінде патшайымның кейпіне еніп алған гонконгтық киллер кемпір Инглишке семсерімен шабуылдайды, бірақ сәтсіз шабуылдан соң қашып кетеді. Біздің кейіпкер нағыз патшайымды аулайды және кенеттен киллерді патшалық күзеттің ұстап алғанын байқайды. Сонда ғана ол өзінің қателігін түсінеді.